Кошуда 1000 адамга арналган жаңы әлеуметтик мәдени-спорттук орталыгынын иргетасы каланды. Курулуш 2025 наурыз айында колданышка берилмек. Бизнестин әлеуметтик жоопкерчилиги аясында бул жобаны Булат Өтемуратов кору колго алып отур. Курулуш аякталгандан кийин куну 9,6 миллиард теңгенин жобасы толуктай мемлекетке табыс этиледи. Алгашкы кирпичин Акмола облусунун акими Марат Ахмержанов өзү калап, бул әлеуметтик жобанын жогору маңыздуулугун эрекше атап өттү. На благо населению города, на благо страны. Көп функционалды кешенде спорттық, мәдени ойын-сауық және де білім беру нысандары орналасады. 233 орындық кинозал, 300 орынға шақталған лекциялық зал, конференц-залдар, түрлі студиялар, кітапхана, көрме, спорт залдары халық игілігіне пайдалануға беріледі. Хореография залдары мен бассейн, заманауи дәмханалар, арт-студияларда жұмыс істемек. Қысқы бақта серуендеуге болады. Кулинария студиялары, мектепке дейінгі және мектеп жасындағы балаларға арналған қосымша оқу орындары да орналасады. Бұл қалаға осындай орталық қажет. Қала қарқынды дамып келе жатыр. Қазіргі саны 80 мыңға жақындап қалды. Осындай сондықтан осы халыққа қажеті бар жаңағындай мәдени болсын, спорт шараларын осы жерде өткізуге толық мүмкіндігін тигізеді. Жақсы істің бастамасы қаңтарда тағы да бір спорт ғимараты іске қосылады осы жерде. Сондықтан осы қаланың балалардың жаңағындай спортпен шұғылдануына, рухани тәрбие алуына бір жақсы мүмкіндік пайда болды деп. Елорда іргесіндегі шаһарды қарқынды түрде дамыған заманауи қалаға айналдыру, ол үшін инвесторларды тарту аса маңызды. Бұл тұрғыда Болат Өтемұратов қорының үлесі зор екенін айта кеткен жөн деп атап өтті облыс әкімі Марат Ахметжанов. Қор ең алдымен инновациялық жобалардың арқасында қазақстандықтардың өмір сүру сапасы жақсартуды көздейді. Жаңа комьюнити орталығы осындай жобалардың қатарынан. Вот таким объектом. Себебі ондай заманауи кешен елімізде алғаш рет салынбақ. Біз жергілікті халықтың сұранысы мен үздік әлемдік тәжірибеге сүйене отырып, безендіруге, құрылыс материалдарына және орталықтың ішкі құрылысы мен мазмұнына ерекше назар аудардық. Біздің бастамамызды әркез қолдайтын Ақмола облысының әкімдігіне алғыс білдіреміз. Айта кетейік, комьюнити орталық Болат Өтемұратов қоры салып, Қосшы қаласына сыйлық ретінде табыс еткелі отырған екінші жоба. 42-те Қазақстандағы жайлы мектеп стандарттарына салынған алғашқы 1500 орындық мектеп Қосшыда қолданысқа берілді. Фариза Асылбекова, Жүрсін Өмірзақ, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.